Анам жақсы ма? Шүкір жақсы. Анам осы так бүгін қанша 14 ма? Құдай қаласа 19-ы. Келеді осында. Сол келген соң уже ана құдалық заттарын алып, тойдың менюларын қарастырып, мен просто ресторанға барып бронировать етіп кеттім. Ал менюдің бәрін, тамада, там қырт деген бәрін мама сестрасымен, өзінің қайынсілерімен жүріп бірге істейді. Девичник болмайды, ұнамайды деді. Жоқ, девичник болмайды, ол нәрсе маған ұнамайды. Абзалым бәрі жақсы, енді абзалым 24 сағат жүрмейміз ғой, оның өзінің жұмыстары шығып қалады. Мен өзім жұмыстарым жүрмей, иногда шопингті өзім жүріп аралаған жақсы көремін. Қасында бір адам болса, маған бір давка болады. Біреу төбемде тұрып, бол деп тұрған, мен ұнатпаймын. Зато тойыңызға көйлек таңдап қойдым бір жоқ. Егер жақсы бір магазинде, жақсы көйлек сататын, немесе прокатқа беретін магазиндер болса, маған жіберсеңіздер, осыдан қарап қоя берейін. Мен негізі андаймын ғой, бір күн қалғанда тарс дей салам болды. Жылдар қысап, жылдап, ғасырлап дайындалмаймын. Кішкентай бургерға тойып қалдым ғой. Кеше сәремде ұйықтап қалдым. Өзімше чай ішем ғой деп отқанымда. Мен Алматыда Ату университетінде программист мамандығын оқыдым. Сонымен диплом үйде шам басып. Апортта емес, Москвада отырып, әдемі көйлек алыңыз. Я бұйыртса, я пышный не хочу. Сәрі сізге не кисеңіз жарса да әдемісіңе рахмет. Фактпен өтініш өзіңізге. Не айтайын? Мен кәдімгі қарапайым, сіз бәрімен сәлемім түзу. Кім маған қалай обращение жасайды, мен де дәл солай обращение жасаймын. Біреу маған чуть қисық сөйлеп қалды, болды. Все, мен теріс айналамын уже десем өтіріп қалады. Өлән, Асатбек деген жынды ма? Енді өзімдікі ма? Жоқ, ботокс, гиалуронка салдыртқам. Кешегін жалғастырмадым ба, инстадан табыс табу. Я міндетті түрде. Индира, сәлем. Мен аузым ауырып кетті. Жарайды, жақсы, сау болыңыздар. Ертең кездескенше тікелей эфирде қосылайықта, 14:30-да жеңімпаз анықтайтын боламыз. Жарайды, баршаңызға бақыт тіледім, ауырмаңыздар, денсаулықтарыңыз мықты болсын, өздеріңізге қараңыздар, қыздар болса әдемі болып жүріңіздер. Ой, естественный красота демей, кірпік болса кірпікке барыңыздар, қас болса қасқа барыңыздар. Ерін жылытқыларыңыз келсе ерінге барыңыздар. Ешкімнен ақыл сұрамаңыздар бұл жайында, потому что біреу көре алмай, сізге ой бармай деп айту мүмкін. Сондықтан өзіңізге бір жерді өзгерту ұнап тұрса, міндетті түрде барып оны істеңіздер. Шаш қиыңыздар, бояңыздар, потому что весна, қыздарға веснада әдем болып жүру керек. Өкінішке орай шашымды қия алмай, боя алмаймын, маған рұқсат жоқ. Сол үшін де, қыздар, давайте жить красиво, дружно. Қысылмаңыздар, любой жерде өздеріңізді еркін ұстаңыздар. Бір затты айтқыларыңыз келсе, ішіңізді сақтамай, соны сол адамға айтып тастаңыздар, жеңілдеп қаласыздар. Ал мен айтарымды айттым. Енді сау болыңыздар.